бүгін 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күні. Осы күні ер азаматтардың ерекше құрметіне еленген нәзік жандар айтулы мерекені атап өтуде. Бұл күні көшеде қолдарына гүл шоқтарын алып, сыйлықтарын арқалап қарбаласып жүрген ер азаматтарды жиі кездестіресіз. Олардың біріншісі анасына, енді бірі жұбайына, апа қарындастарына асығып бара жатқандар. Ал осындай тамаша көктем мерекесінде қазақстандық шенеуніктер жақындарын қалай құттықтайды екен? Бұл сұрақты олардың өздеріне қойып көрген едік. Ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров үшін 8-ші наурыздағы басты сыйлық гүл. Ал гүлден қымбат қандай сыйлық жасайсыз деген сауалға министр қазір гүлдің бағасы күйіп тұрғанын еске салды. Оның айтуынша раушан гүлдері шамамен 2,5 мың теңге тұрады. Сауда министрлігінің мәліметінше Қазақстан гүлдерінің экспорты өткен жылы 10,1%-ға өсіп 2,7 миллион ақш долларын құрады. Сырттан келіп жатқан гүлдердің көлемі 9,7%-ға өсіп 46,1 миллион ақш долларына жетті. Премьер-министрдің орынбасары Серік Жұманғарин де жұбайына гүл мен тәттілер сыйлайды екен. Гүл, конфет. Жылма жыл солай біздерде. Жолдастарымыз бен жарларымызды қонаққа шақырады біздер. Бір сөйлеп жасап болды. Ешқандай жаңалықтар жоқ. Гүлден не жақсы болады? Қандай сыйлық болады? Гүлмен кейбір кезде мына конфет, кейбір кезде торт. Алайда ол 8-ші наурызға арналған сыйлыққа қаржы жұмсауды жоспарлап отырғанын айтпады. Жұманғаринге қарағанда оқу ағарту министрі Ғани Бисенбаевтың қолы ашық па дейміз. Бас мұғалімнің жолы болған 8-ші наурызда жұбайының туған күні екен. Сондықтан ол бір оқпен екі қояндатып жарына бір сыйлық беріп құтылатын сияқты. Жеңгелеріңізге үйдегі екі қызыма, келініме міндетті түрде әкесінің өзінің отағасының атынан жақсы шоқ гүлдерін беремін. Оның үстіне гүлдем әрине гүлмен ғана құтылуға тура келеді, бірақ жеңгелеріңде 8 мартпен бірге туған күні. Сондықтан жеңгелерге бір жақсы сыйлықты қазір ойланып отырмын. Бүгін міндетті түрде ұжымдағы қыз келіншектерді құттықтағаннан кейін сол жеңгелеріңе не алсам ба деген оймен қазір дүкенге қарай баратын шығармын деп ойлап отырмын. Ал ішкі істер министрі Марат Ахметжанов әйеліне гүл мен махаббатын сыйға тартамын деп қатырды. Бас дипломат Тілеуберді Мырза мерекелік сыйлығын құпияда ұстағанды жөн санады. Своим это секрет. Я цветы дарю и свою любовь дарю. Рахмет. Үкімет мүшелерінің қатарында үш әйел министр бар екенін білесіздер. Соның бірі экология министрі Зүлфия Сүлейменова. Бас эколог өзге қыз келіншектер сияқты әшекей бұйымдарға құмар емес. Сүлейменова үшін кітаптан қымбат сыйлық жоқ. Бүгінде таңертең маған мерекеңізбен деп айтты, мен бір кезде ұмытып кеттім, қандай мереке деп өзім не істеп қалдым. Бірақ ондай бір күтіп жатқан сыйлық шынымды айтсам жоқ, өйткені барлық тілегенімнің барлығы бар сияқты. Ал өзіңіз қандай сыйлық жасайсыз туғандарыңызға, анаңызға? Мен негізінен кітаптарды сыйға тартуды өте жақсы көремін. Олардың бюджеті ондай үлкен емес. Өзіңіз байқағаныңызды мен білмеймін. Кітап күтеді екенсіз, иә? Яғни сізге кітап сыйлауға болады. Иә. Ұлттық статистика бюросының деректеріне сүйенсек, елімізде 10 миллионнан астам әйел тұрады. Оның ішінде 6,3 миллионы қалада, 3,7 миллионы ауылда тұрады. Әйелдердің басым бөлігі Алматы қаласында тұрып жатыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.